Алло. Да-да. Иә, айта бер. Таңды ма мен тоғат? Жоқ. Ержан Тұрғынбай. Таңсыз бер. Иә, Ержан Тұрғынбай болады есімім. А? Ержан Тұрғынбай болады есімім деймін. Жоқ, таңғыңа дегендей таңсыз бер деймін. Мен сенбен танысқан емесмін, сені танып тұрмын ғой. Көп сөйлейсің мен де эфирде. А, мен сенен рұқсат сұрауым керек пе? Не жөнінде? Аз сөйлейін, көп сөйлейін ба? Жоқ, мәселе одан емес қой, сен айтып тұрған өзіңнің сұрағына жауап беріп тұрғаным ғой. Ау. Өзіңнің сұрағына жауап беріп тұрғаным ғой деймін. Жоқ, сен олай жауап бермейсің, сен көп сөйлейсің эфирде деген. Просто эфирден танимын деп айттым. Айттым я солай. Я. А сен эфирде көп сөйлейсің дейсің. Жоқ, сен өзің айтып отырсың, мен сен таныстым ба деп тұрсың. Сен тіл ана бір много болтаешь на эфире деген сияқты ғой. Қалай? Жарайды. Не, шаруамды айтайын. Кеше бейнеде сөз сөйлеп жатсың, халыққа үндеу жасап жатсың. Осы жөнде үндеу не, сұхбат алсам деп едім. Өзінен. Жоқ, сұхбат алатын сен журналист пе едің, не едің? Иә, журналист. Менде ютуб канал бар. Ержан Тұрғынбай деген ютуб канал бар. 180 мың көрермен бар. Так, сен сонда қазір прямо эфирде досың ба? Жоқ, бұл сен ватсаппен сөйлесіп тұрмыз ғой. Сен енді ана жақтан камера бір нәрсемен жазып отырсың ғой. Кімді? Журналист болсаң. Жоқ, осы сөздеріңді жазып отырсың ба? Сөйлесіп тұрмыз өзімен. Қаласаң тікелей эфирде жасайық, қаласаң осылай сөйлесіп қазір жасайық. Жоқ, маған бәрі тікелей эфир ма, кривой эфир ма? Мейлі. Қалай жасаймын сонда? Айта бер, мен енді қанша уақытыңда бар? Не сұрайын деп, не жүр? Көп уақыт алмайды, әрі кетсе бір жарты сағаттай. Иә, айта бер. Онда бейнені қосып сұрақты қоя берейін. Сен қалай, прямой эфирге шығасың ба? Давай прямой эфирге шыға бер онда. Прямой эфирден менде қазір бір проблем болып қалды, компьютерім өшіп қалыпты. Неге шықпайды эфирге? Былай істейік, мен қазір... Онда бүйт, сен ешқайсысын қысқартпай, үзіп, жармай, ана арасындағы аяқ... Монтаж жасамай, дұрыс, монтаж жасамай. Мақұл, келістік. Өзің қаяқтың жігітсің? Мен Торғайдың жігіті боламын. Қостанай? Торғай. Иә, айтыр. Арқалық. Аха. Мына ютуб каналдың иесі боламын өзім. Біріншіден сұрақты былай қойсақ, өзіңді таныстырып жүрсен, талғат. Өзіңнің жаңағы өмірбаянын айтып берсен. Өмірбаяныңды алдын ала. Жоқ, өмірбаянын алайын деп отырсың, мен жұмыс қалай. Жоқ, менде мынау ютуб каналда сондай бір тәртіп бар. Иә, сұхбаттасып жатқанда алдында. Өмірбаянды айтпасам компьютерін кіргізбей қоя ма? Айта берсеңші сұрағыңды. Несі қиын болып тұр ма, несін айтуға, биографияңды өзің? Жоқ, биографияның қандай не қатысы бар бұл сенің қазір? Енді көрермендер... Құдаласайын деп жатсың ба? Құдай сақтасын. Былай... Не құдай сақтасын, мен құдаласуға тұрмаймын ба? Сен өзің жоқты түсінбей жатырмын, шатысқың келіп тұр ма? Сөйлесейік та, жүрмей саған. Мен сені, Талғат, бір минут, сабыр етші. Сабыр ет. Сөзге іліне берме, өзің кішкене былай қатты сөйлегеннен мен автоматически жауап беріп тұрғаным ғой. Сабыр ет. Былай істейік. Мен сұрақты қояйын, жауап беремін десең, жауап беремін де жақсы. Болмаса жоқ дейік, иә? Негізінде мына каналда 180 мың көрермен бар. Сұхбатқа шақырғанда мен мынау сөйлесіп жатқан адамға айтамын әшейінде. Өмірбаян айтып жіберші деп, иә? Таныссын халық, білмейтін. Енді білетін бар Алматыда, білмейтін бар шығар мүмкін, иә? Қай жылғы боласың, енді қай жерде тұрасың, өзінің білімің қандай деп, сондай сұрақтар ғой онда мен... Жарты сағаттық не емес, қысқаша былай білім қандай, маман қандай, немен айналысасың, сондай сұрақтар. Айта бер, конкретно сұрағыңа көз берші. Мен білесің, енді бәрі біледі, сен білемін деп отырсың, неден білдім дедің. Талғат Тұрсұлбек, Қайрат Тұрсұлбектің бауырымын 86-97-90-да көтеріліске қатысқан, политехті оқып жүріп бірінші курста енем 86-2 деген группада оқыған Нефтяныйда. Қай жылғы боласың, Талғат? 68. 68, да. Мынау 86-ның оқиғасы болғанда өзің қайдасың? 790. Алаңда болдым. Иә. Талғатпен, не, Қайратпен бірге болдыңдар ма? Жоқ, Қайратпен бірге болған жоқ, мен
özüm саат 9:00'larda болгом барган сунда. Сондан түнгү саат 1:00 дейин болдум. Сол кай күнү 16-сы, 17-си, сону кичкене айтып берсең өзүм мен сен 17-си күнү. Я. Одан кийин жанагы бийликтер куудалады, тартты ма өзүндө бир неге жазага дегендей. 90 туралы сен өзүң маалыматты жакшы билесиң ба? Таке, энди билемиз кой, өзүнөн сен кой каз койганго, маган не кызык болуп турган адамдарга сен өзүн, мисалы сен каз 90-сандардын несинен атынан сөз сүйлөп жатсың. Сол кадр мен көрсөтөйүн деп турмун го, сен 90-га кандай катысың бар? Сен айтып турсуң, бар. Я, дурус, онда мынау Талгаттын жөнү бар сүйлөйтүн 90-дыктын атынан. Дурус го, я? Ал токтош, мен мисалы катысым болмаган күндө де сол кездеги бүкүл казак үчүн сол жерим жерим деп атам десең атынан кайраттын бауыр ретинде менен башка үлкен агам болсун, инем болсун, анам болсун, акем болсун 90 атында сөйлөй албай ма? Жок, Талгат, мине сабыр этип. Ал жокта 90 атында сөйлөй үчүн деп айтыпсың. Сенде право болуу керек. Не, сөйлөө керек го, ар намысы бар азамат сөйлөө керек. Себеби энди түшүнүгү бар адам, ал деген биз эмес го, түшүнүгү бар адам сөйлөө керек. Ага мен карсы эмесмин. Ержан болот эсимин. Мынеки асыкпай нетекчи, сабырлык сакташ таке, сабырлык. Жок, сен сурагың өз кызык, сен кандай табың бар дегенге келип турсуң го? Жок, мен энди өзүн кичкене нетесин, провокация жасап турасың ба? Жок, провокация эмес, мен саған как она есть айтып турмун. Сен сурагың кызык деп вообще сен журналисттериң сен кандай табың бар дейтинде, мисалы 90-га катышпаган бирөөгө айтсаң болот. Ал энди Ерболдун баурына, Кайраттын баурына, анасына, акесине, агасына, карындасына, я болмаса жагы кайтыш болгондор, соларга сендер 90 атынан сөйлөйтүн кандай нең бар эди, мен сону элге тааныштырам. Сөйтсө эл сонда акмак болсо да, Кайраттын баур сөйлөгө болмайт 90 атында деуге. Жок, Талгат, Кудайга шүгүр сөйлөп жатсың го, сени ишким сөйлөмө деп жаткан жок, сабыр эт. Мен билин деп аткан, мынеки 90-га катыштын, содан кийин калай не болду? Не Кайратты камап тастады, өзүндө тартты ма, калай болду, сону кичкене түшүндүрүп берсең деген го. Мен сени карылайын деп турган жокмун. Биринчи мен казыр аныктайын деген. Мен сени булай мен бакылап турмун, кичкене агрессив болуп тур. Спокойно нети, казыр дауласак. Я, дауласак, дауласамыз, казыр келсе. Мен сеган. Сен маган мораль окумай коюм. Просто мен сени о баста эң алгачкы звондогонда багана мен жигиттер менен сураган кезде эртең күнгө дайындалып отурдум. Сол кезде сен айттың, кеш жарык дедиң. Сен Кабанбай Бөгөнбайга кеш жарык деп амандашты, я болмаса Райымбек сүйтүп айтты. Ассалаумағалейкум деген Аллахтың амандығын тілеймін саған деп. Егер сен шынымен бауыр деп санасаң мені, сен кәдімгідей ассалаумағалейкум ғой, қазақ ілімің жоқ па? Саламатсыз ба деп амандаспағаныңа Құдайға шүкір айттым. Осылай қылып амандаспадым. Мен саған айттым, кеш жарық деп, кеш қалай жарық болды, енді сен анау мынау деп оның ар жағына бармай ақ қояйық. Ассалаумағалейкум де Аллахтың амандығын тілеймін саған деп. Мен саған ереке, ереке деп айтайын. Саған да мына ассалаумағалейкум амандасып тұрмын. Дұрыс. Уағалейкум ассалам. Таке. Бул принципиально эмес, Талгат, бул сөзге эмне дедим? Менин принципим солай. Мен неге сен палажыңа туруп керек? Жаксы, амандаштык жаксы. Мынеки биз кайсы убакыт кетиребиз, я сиздерде түн чыгар. Я, сиздерде түн кой. Мен сон кичкене тезирет нетейин. Нактын неге? Я, Ердан. Сен Абилязовтун несин го, сен командасын солай ма? Мен Абилязовго эч катысым жок. Талгат, мен Абилязовга еш катысым жок. Өзүн таанымасаң, тааныйтын достарым бар чыгар, я, сурасып тур. Жакшы онда. Мен Абилязовга катысым болсун, макул, кимге катысым болмосо, ода катысым болсун, маселе ода эмес. Бир Кудай куә, баарын көрүп тур, дурус па? Дурус, я, дурус. Менин арым, я, менин тыңдашы мен айтам. Кудайга сенесиң ба? Кудайга сенем, я. Жарым, атеист эмес чыгасың? Жок, мусулманбыз. Альхамдулилла. Онда кыскача айтып берейин. Мен училищени, эгер сен шын ниетиңмен ары карай өзүң уятыңа, арыңа сабарыңыз. Оны эч кандай секрет эмес. Жана өмүрбаянды айтып дедиң го, макул. Мен биз училищени бүтүрүп, кызыл диплом менен бүтүрүп кеп, мен политехнический институтка 86 жылы түшкөм. Кайрат 85 жылы түшө алмай кеп, 84 жылы түшө алмай кетип, аскерге кетип, 66 жылга. Аскерден кийин келип экөөбүз бир жыл келип түштүк. Ол Азияга чыкты, мен политехникалык университетке түштүм. Сатпа ол кезде Ленин атындагы эдим. Сол 86 биз селхозкада болдук, үйттүк, бүйттүк, Талгарда шелекте болдук, Карчыкөдө болдук деген сыяктуу энди. Энди кара 86 жылы
90'da 7-ші жатақханада тұрдым. 7-ші жатақхана. Сол жерде мен ертеңгісін келгенімде мен көшеден мен профилакторияда жаттым. Шевченконың бойында медицинасының профилакториясы бар екен. 17 рубль тұрдым бір айға. Құдайға шүкір, әкем ол кезде затехник едім. Сол 17 рубльға алып, сол кішкене сол жерде жаңағы жатып, кішкене емдом алып, бүйтіп, ол кішкене бір алдында бір жарыстарға барып сөйткен едім. Содан бір травма алып қалған едім. Сондай болып, сөйтіп сол жақта жатып, кішкене емді алып, денсаулығым дұрыс болды деген соң. Ертеңгісін келе жатқан кезде Абай көшесінің бойында бір топ жастар кетіп бара жатты. Не болды, не қаяққа барды дегенде ойландым да қойдым. Сатпаевтан өзіміздің инсқа жақындаған кезде тоже бір 30 шақты адамдар ма сондай көрдім енді кетіп бара жатыр енді саған мән берген жоқ қайда бара жатсың қыстың көзі құрауда деген сияқты енді сұрақ қойдық қой ол кезде 18-деміз қонаевты алып тастапты қонаевты алып тастаса енді орнына басқа біреу болатын шығар дедім да таңқалдым да арнаялым колвин деген орысты қойыпты деп біреу ар жақтан тағы кетіп бара жатқандар сол шықпайсыңдар ма не аласың қайда не деп өздерін сөйтіп ақ шешең дедім е мына қонаев колвин деген кім болды ол кім еді деп соны ешкім жауап бермей ары қарай кетіп бара жатсың жатақханаға ей колвин дегенді қойып үйтті бүйтті деп сол жерде 3-4 жігіттермен кездесіп одан ары қарай барып жатақханамызға барып уже жатақхананы қоршап алған мұғалімдер жатақхана мен корпусқа дейін оцепление тұр мұғалімдермен тұр мұғалімдер арасы 15 метр ма 10 метр ма білмеймін чтобы ана былай былай кетіп қалмасын деп балалар жатақханадан шыққан сразу корпусқа кірсін деп бәрі бір жерде ғой корпуста жатақханада сосын мен жатақхананың артына барып 27-ші комнатада тұратынмын айқайлап айдар асқар кеттік паланға осындай осындай орысты қойыпты қонаевтың орнына кеттік деп сөйтіп еді мен мұғалімдер қуалады жүр ұстайын деп кімсің қай группада оқисың деп айтқан жоқпын группамды ана айдарлар ары қарай кіріп кетті терезені жауып сосын өзім тарттым уже мені маған жүр жүр неге кір деп корпусқа жоқ корпусқа кірмей өзім ары қарай қашып алаңға қарай кеттім жалғыздан жалғыз бірақ группаластарымның бәрі көрді мен сол жаққа кетіп мен кеттім алаңға дедім содан кешке дейін сол жақта болдық кешке жақын төбелес басталды төбелес айтып беретін қазір әркім әрқалай айтып жүр нақты егер сен шын керек болатын болса біз сол жерде тұрып әр елге өзінің басшысы деп ұранда бүйтіп бүйтіп қарамыз көбейді көбейді күн батарда 20-30 мыңдай адам болған шығар білмеймін енді алаң толды алаң толды алаң толған кезде сол кезде қасымызға алдында камиль зейнеп меңдібаев дегендер бәрі ана трибунаға шықты сөйледі қайтыңдар деді сендердікі басқұзарлық деді қарманына атакалап бүйтіп бүйтіп айқайлап сөйтіп қуып жібердік роза бағланова келіп сөйледі қазіргі желтоқсанда монумент тұрған жерде бір немене бар еді соның үстіне шығып сөйледі ол розаны да айқайлап қуып жіберді содан барып қайтадан ана ненің алдына келіп трибунаның алдына келіп тұрдық сол жер қазіргі гимнді айтып ол кезде гимн емес еді ғой содан назарбаев келді ол кезде совет министрі деме еді иә төрағасы болады біздің қасымызға келді да айтты жігіттер сендердің мыналарың қазір күш қолдануы мүмкін қайтыңдар деді біз енді әркім талаптарын қойып жатыр ғой енді менің де үлкен жігіттер бар неге әр елге өзінің басшысы неге сіз болмайсыз деді неге кім болмайды деді әуелбеков неге әуелбеков болмайды деді сондай сондай әркім әйтеуір сулап нелерін айтып жатыр ғой енді кім не айтып жатқанын құдай білсін содан бір кезде қазір күш қолдана алмайды деп қорқамын деді осындай болатын шығар деді анау ненің өзінің кітабындағы мен жастардың алдына түсіп кете бардым деген деп жазды деген ол енді өтірген тың алдымызға тұрып колоннамен жүрген жоқ бірақ қасымызға келгені аналарға қарағанда жаңағы басқаларына қарағанда бұл кісінің бір айтқаны осындай болды шынында да ақиқатты айтты білмеймін кім қалай қабылдаса олай қабылдасын сосын ол да кетті соңынан тағы да домправительстводан келді адамдар шықты айтты өздеріңнің іштеріңнен 3-4 адам шығарыңдар делегат жолықтырамыз деді 4 адам шықты содан кейін біз айқайладық өздеріңді таныстырып келіңдер ертеңгі күні жоқ қылып жіберуі мүмкін деп төртеуі трибунаға шықты ішінде бір апай бар еді ұмытпасам фамилиясы ахметова деп айтты бірақ мен енді
қанытым өзгеріп не алмаса Ахмет бар деген сияқты. Ол оны кейіннен Мұқтар Шаханұлдан да басқадан да сұрастырды. Комиссияда ондай кісі жоқ деді. Бірақ мен солай мұғаліммін деді. Және ол кісі былай айтты. Бізде жаңағы конституцияны айтты, бәрін түгел енді біз оны білмейміз ғой, конституция не жазған екен. Әр облыс басшысы бірінші басты жергілікті ұлт өкілі болу керек деді. Мысалы, Қазақстан Жамбыл облысы болса, Қазақтан болу керек, екінші секретар, үшінші секретар басқадан болса болады, бірақ бірінші басшы осылай болу керек, Қазақтан сол жергілікті ұлттан. Мысалы, Ош облысы қырғыз деген сияқты, Наманган болса өзбек деген сияқты. Бізде төрт облыста орыс отыр деді. Гурев тағы бір төрт облыста айтты, білмеймін, интернеттен іздеп тауып аласыңдар оны. Енді кеп республикаға басшы қоятында бізде Қазақтан бас адам жоқ па деді. Біз ұл тудық, ұл туғанда қалжа жедік, ұл тудық деп деді. Осы енді керемет, и заң бойынша да қазақилық жағынан да по факту дәлелмен керемет айтып еді. Сол кезде ана кісіні уже елдің бәрі тулап алып бірінші алып барып бас салды да алып кетті, сүйрей жөнелді трибуналдан. Біз жіберіңдер дедік, олар жібермеді, біз құтқарып аламыз дедік, төбелес осыдан басталды. Міне құдай төбемізде көріп тұр, аллахпен ант етемін, осылай басталды. Ең алдыңғы қатарып тұрғанмен түнгі сағат бірге дейін ұрыс керісіп болды. Қашамыз, қуамыз, олар қуады, біз қашамыз, осындай осындай алаңда үшін бытшыс болды. Ішіндегі солдаттарды алып келген машиналарды төңкерді, өртеді, скорый помощьтар емін еркін жүрді. Скорый помощьтар емін еркін жүрді, скорый помощьтарға ешкім тиіскен жоқ. Керек болатын болса студенттер солдаттарды сап берді сол скорый помощьтар. Сондай жауыз емес едіңіз. Түсінікті. Не, енді бұл өзінің көзқарасын ғой, кейін біз көрдік қой, жаңа құжаттарда түсті халықтың көзіне. Бұл акция жаңағы Москвадан жіберді, иә, сындырындар деп. Назарбаев енді бұл өзі, мен Назарбаевты айттым, бұл Назарбаев нағыз халықтың жауы, жексұрын, иә, халықтың мүддесін сатқан. Әрине дұрыс, кезінде иә, біз қазақтар неттік, армандадық, қазақ болса екен деп. Мен қалай болды соны айттым. Мен дұрыс, мен иә, дұрыс. Ержан, тоқта, мен егер мен бір сөз өтірік айтатын болсам, қазір сен былай қыл, уәдет бола, тоқта, тыңда арамда бала шағаның дауысы шығып тұр ғой. Иә, дұрыс па? Егер де мен өтірік айтатын болсам, Аллах тағала мені және бала шағамды опат етсін. Егер сен өтірік айтатын болсаң, сені және бала шағаңды опат етсін. Келісеміз ба? Келісемін, иә. Мен сенің сөзіңді жоққа шығарып жатқан жоқпын. Талғат, мен айтып жатырмын, сен өзің көзқарасыңды айтып тұрсың. Мен айтам, біз көріп тұрмыз ғой, Москвадан. Мен көзқарасымды әрі айтқан жоқпын. Сен сөзді бөлмесеңші, Талғат. Сен біраз сөйледің, Талғат. Иә, сен сөзді бөлмесеңші, сен сөйледің, мен сөзіңді бөлген жоқпын ғой. Сен қаяққа апара жатсың, көзқарасың, мен әлі көзқарасым, сен көзқарас сұраған жоқсың менен. Мен өзімнің көргенімді айттым. Дұрыс, мен жоққа шығарып жатырмын бұны. Сен көзқарасы деп айтпасаңшы. Енді көзқарас деген мнение. Дұрыс. Это мнение. Иә, енді сен көргенін айтып тұрсың ғой. Дұрыс. А? Ол көзқарас емес. Көзқарас деген ол мнение. Мақұл, мақұл, мақұл. Бұл жерде не принципиально, мен бұл жерде жай көңілді тұрғаным ғой. Москвадан команда жіберілді, Москвадан жаңағы бұйрық бұйырғаннан кейін жаңағы анау Рязанский воздушный десантный дивизиядан ан жақтан мын жақтан әскерлер жіберді. Алдынан фактлар бар. Жарайды, бұл жерде әңгіме бұнда тұрған жоқ. Міне қазір уақыт не кетіп жатыр, біз 20 минут сөйлесіп жатырмыз. Неге алып барайын, неге тұрақты сұраққа. Халықты шулатқан кеше өзінің бейнен, иә. Сен таке былтырда мына әңгімені көтердің, осылай осылай мынау 790 жаңағы 16 790-ға халық келсін, жаңағы дұға оқысын, еске алсын. Бірақ халық жаңағы біреулері, өкілдері мына билікке претензия қойса, талап қойса, сен жаңағы не айтып жатсың, әңгіме айтып жатсың, мен төбелесем, сындырам, бүйтем, сөйтем деп. Ал мен сенде сұрақ қойын деген менде. Сені кім былай нетті, делегация, не, мындай саған мандат берді осылай сөйлеуге, сен кімсің? Нен қандай қақың бар былай сөйлеуге, халыққа қарсы? Халық деген кім? Мен халық емеспін ба? Менің әкем, менің бауырым, менің қарындасым, менің көршім халық емес па? Сен былай саясатты былай танисың ба, өзің көріп тұрсың ба, жағдай қалай болып тұрған, халық қалай тұрып жатқанын? Халықтың, қазақтың, қазақтың басқа емес, әр қазақ мойнында екі несиелік құрық салып қойған Назарбаев.
Ау. Я, Иван, мен сен сөзіңе жауап бердім ғой. Иә. Сен сөзіңе жауап берсіз? Жауап берейін. Халқым, халқым, мен халық емеспін ба деймін? Мен сен 18 миллион халықтың біреуі ғанасың. Біреу. Тоқта енді, а сода 18 миллион біз айтатын болсақ, бір қандай да бір мнениеміз айтатын болсақ, өзіміздің көзқарасымызды айтатын болсақ, 18 миллион бірдеп бір ауыздан айтуымыз керек. Сен көрмей тұрсың, сен қазір өзіңді жексүрінге алып бара жатсың. Сенен басқа мынандай әңгімені ешкім айтып жатқан жоқ. Назарбаев жексүрінді жақтап, иә, жақтап сөз сөйлеп тұрған біреу жоқ сенен басқа. Біреу де жоқ. Жоқ, айта мен. А, тоқта. Ал мен Қайрат сотталғанда, Қайрат сотталғанда Қайрат сияқты қасқайып тұрған біреу жоқ еді. Жалғыз қасқайып тұрды. Мен сол кезде сен халықтың атынан қазақ деген затым бар, Қайрат деген атым бар, ер көктеп тұрған атам бар десең атынан. Неге сен соған сол сұрақты қоя алмайсың? Егер сол тірі болса осыны қоятын дедің. Халықтың атынан сен сөйлейтін, халық үшін құрбан болатын сен кімсің демедің ба? Сен ол жерде болған іс болып кетті. Ол жерде заман басқа. Кім Талғат? Енді қара. Сен иә. Халықтың атынан сөйлейсің, сен кім права берді дейсің? Я, не, не. Я, соңынан бір права керек пе? Жа, сол Қайратқа дия алмаған сияқты, және сендер Қайратқа араша түсе алмайтындай сияқты. Сен сол кезде өзіңде студент болдың. Неге сен бір хат жазбадың жоғарыға сотта? Я, сендер Қайратты 21 жасында обал емес пе? Неге соттадыңдар? Жазықсыздан жазып қалай неғып? Сенің ағаң, сенің өз есімің әкең неғып жазбады, ағаң неғып жазбады? Сол 18 миллион халық неге жазбады? Сондықтан сен халықтың атынан сен сөйлейтін кімсің дейді. Мен халықтың атынан сөйлеп тұрған жоқ. Мен Рысқұлбектер әулетінен кеше құрбан болған Қайраттың семьясы, жанұясының атынан сөйлеп отырмын. Өйткені Қайрат осы бостандықты, осы тәуелсіздікті аңсап кеткен. Және мен соның ізін жалғастырушымын. Және Қайрат айтқан, әуелі Құдай, одан кейін Талғатқа сенемін деген. Сен бұны жақсылап түсініп ал. Мен бекерден бекер шырылдап, бұжылдап неғылып отырған жоқпын. Қайраттың ізін жалғастырып, Қайраттың арманы орындалып, маған басқа, мен тыныштықтан басқа ешнәрсе қажет жоқ. Кеше 93-90 жылдары біз жерге ас таппағанбыз. Одан бұрын одан да қиыншылық көргенбіз. Білесің енді ашаршылық анауына бәрін айта бермейік. Сондықтан Қайраттың атынан Қайрат сол кезде маған өзінің несін уполномочиясын беріп кеткен. Өйткені әуелі Құдай, одан кейін Талғатқа сенемін деген. Хатын алып интернеттен қарады, тауып алып. Сондықтан маған ондай халықтың атын сөйлейтін кімсің деген сөзді екінші қарап қою үшін болма. Сөйлесесің бе жақсылап? Адам құсап сөйлесің. Ондай адамның нервісіне тиетін нәрсені айтпа. Талғат, сен не ғой? Қайратты халық батыр деп біледі. Сен бұл жерге жағаластырмасаң, мен саған кеңес беремін. Иә? Қайратты жағаластырма. Сен өзінің істерің бойынша қазір жауап берші. Мінекей мен қарапайым қазір, мен жаңа журналист деп тұрсың. Иә? Жауап бердім ғой. Мен саған айттым ғой, сен халықтың атынан сөйлейтін кімсің дедің. Иә, кім? Ол сұрақты қоятын кімсің сен маған? Мен жаңа айтып отырмын, қарапайым қазақпын. Иә, мен саған сұрақ қойып отырмын. Не деп сен сондай басынып жаңағы халыққа солай үзіліп кетті қазір. Мына не хат келіп қалды ма? Мен сен қандай қақың бар деймін бұлай сөйлеуге. Біріншіден жарайды, бұны талқыладық. Сен мен түсінгенім сонда Назарбаевтікі дұрыс деп тұрсың ба? Өзің мынау қақым бар екеніне көзің жетті ма деймін? Ау, қақым бар екеніне көзің жетті ма? Не сомнение болып тұрсың ба? Не жөнінде хат? Мен сөйлеуге мен өзімнің жанұям Рысқұлбектер әулетін сөйлеуге қақым бар екеніне көзің жетті ма деймін? Сен өзің жанұяның атынан сөйлеп тұрсың ғой, иә? Айтып тұрған сен. Менің көзқарасым басқа. Және сонда 90 рухы қоғамдық бірлестігі бар. Сотталған Бақытбек Иманғожа деген, Құттыбек Аймахан деген, Түгелбай Тәшенов деген, Қайыргелді Күзембаев деген, Қайратпен 15 жылға сот отырғандар, Ербол Сыпатаевтың інісі Ержан Сыпатаев, соның бәрінің мен төрағасымын. Мен және сол жігіттердің атынан, өзім жанұям атынан сөйледім. Болды ма? Жақсы болдың ба? Жоқ, әлмен сұрақтарды қояйын. Сен мен түсінгенім жалғыз дейсің, артында ешкім жоқ па? Қазір әңгіме тұр, не дейді? Былтыр сен бірінші күн емес қой, сен былтырда шықтың. Мен қазір айтып берген жоқпын, бәрін түсініп тұр. Мына неде қоғамда ой бар, сенің артында бір вахабиттер тұр дейді, салафиттер тұр дейді. Осыған жауап берші сен, не қандай ол деген? Жаны бар ма бұл сөздің, әлде бұл тағы да не ма? Вахабит деген кім ол? Вахабит, салафит деген жаңағы нелер бар ғой, движениелер. Тазабек, жаңағы Тазабеков, жаңағы Мұхамеджан,
Бекболат Тілеухан, сондай азаматтар танымайсың ба? Араласпайсың ба? Танимын. Оларды мен кімді, допустим, кімді айтып жаңағы Мұхтар Шахан. Вахабит болып кетті ме оқсы да? Шахановта вахабит болып кетті ме? Түрсен тұт вахабит. Енді мен айтып отырмын ғой. Мынау кім? Сен танисың ба, араласпайсың ба дегенің мен сен сұраққа жауап бермейсің. Сен қандай журналистсің? Мысалы, Мұхтар Шахановты мен танимын. Дұрыс па? Иә. Ол да сені қолдап тұр ма не? Ол да сені қолдап тұр ма? Жоқ. Сен Ермахан Ибраимовты танимын. Қанат Исламды танимын мысалы деймін да. Танитын енді елдің бәрі танитын адамдарды айтып жатырмын мен. Жоқ. Ал сонда қара. Солармен көрген кезде ассалаумағалейкум деп амандассам. Ертеңгі күні мен сені қазір таныстық. Ертеңгі күні мен сені көпке көріп қойсам ассалаумағалейкум деймін егер сен дені дұрыс адам болсаң. Сол сияқты олармен де сәлем түзу, басқа ешқандай қарым қатынасым жоқ. Жаңағы Бекболат Тілеухан мен жаңағы артында тұрған жоқ ол жігіттер, жаңағы Мұхамеджан. Мен саған айтамын, басында айттық қой, Аллахтан ант етемін, менің артымда олар тұрған жоқ. Жақсы. Менің артымда ешқандай адам жаңағыдай үйім тағы бір нәрселер тұрған жоқ. Менің артымда өзімнің жанұям және қайратпен сотталған жігіттер тұр. Кеше деп былтыр бейнені көрдік, сен біраз жігіттер жинап алғансың да енді сонда жаңағы насихат жүргізіп жатырсың, бүйтем сөйтем жігіттер деп. Ол кімдер жаңағы жігіттерің сол? Ол халық. Ау? Халық. Халық. Аха. Мынау желіде бір не жүр, фотография. Байбек екеуің тұрсыңдар, саған бір марапаттаған ба? Бұл не дейді, бұл не үшін марапаттандың? Байбек досым ба? Кім жаңағы? Марапатталған кезде мен сол кезде суретін бәрін саған сен менің фейсбук парақшамды қарап шыққан шығарсың. Иә, жоқ, мен уақыт болған жоқ, мен шын айтып тұрмын. Не үшін марапаттанды Байбек? Білмесең, сен сайқалдыққа салынып тұрмасаң, мен саған айтайын. Марапатталғанда 90-тың бәрі марапатталды. Менің конституция күнім ба, или тәуелсіздіктің 25 жылы ма, сондай әйтеуір марапат болды. Бүкіл 90-тықтар марапатталды. Мындай әңгіме бар, мынау биліктер және мынау Байбек болсын, басқалар болсын, сендей жігіттерді пайдаланып жатыр өздерінің мүдделі үшін. Ондай? Жоқ, пайдаланған жоқ. Пайдаланбайды, жұмыс жасап жатқан жоқсың, өз еркіңмен жүрсің. Пайдаланған. Мен саған айттым ғой басында, мен қайраттың аңсаған тәуелсіздік осындай бостандығын ешкімге басындырмаймын деп кеткен. Мен құрбан болайын, қалған Талғатқа, Нұрсұлтанға, ана Ержанға тиме, Мұхтарға. Ақылына, ешкімнің сөзіне мұқтаж емеспін. Маған тек қана тыныштық болса, бейбітшілік болса, осы менің көксегенім де, аңсағаным да. Және қай күні шықпасам, мен сөзімді сен қай жақтан, сол сөзің бәріне қысқаша жауап берген сияқтымын сол өзің өзінде. Қай күні шығам, 16-сы, 17-сі күні мен үшін кәдімгі қадірлі күн. Маған құрбан айттан, ораза айттан кейінгі тәуелсіздік күні өте қадірлі күн. Ол күні елдің шырқын бұзбаңдар дедім. Және дұға қылам десеңдер келіңдерден, ал өздерің талаптарын қоятын болсаңдар, басқа күндер тауып алыңдар. Және ол күнде былайша айтқанда ешкімнің бұзып оларды айтуға қақылары жоқ. Мен түсіндім Талғат сенді. Мындай сұраққа жауап берші Талғат. Мынау Назарбаев жаңағы әңгімеге алдық қой. Назарбаев сенің көзқарасың бойынша қалай, өзі қандай басшы, жақсы ма жаман ба, өзің білдірсең пікіріңді ойыңды. Назарбаев Нұрсұлтан жөнінде. Назарбаев басшы емес қой ол кезде. Басшы емес па? Президент Тоқаев емес па? Сен Қазақстанда тұрмайсың ба? Мен Италияда тұрамын. Қай жақта? Италияда. Сонда сен Қазақстанның хабарын жоқ па әлі? Хабарым бар, жақсы. Тоқаев деген президент болған, Қасым Жомарт Кемелұлы ғой деймін, ұмытпасам. Президент сол. Басшы сол. Ертең сен президент болсаң, мысалы әділ жолмен келетін болсаң, сені де қолдаймын, саған да қарсы шықпаймын. Мен анау Тоқаев, Мұқаевтатып қоя тұрайықшы. Міне бізде анау Талғат, Назарбаев жөнінде айтшы қысқаша. Назарбаев жақсы адам ба, жаман адам ба? Соны айтшы, мен соны білейін өзінен. Ал мен оған баға беретін ондай мен мнениемді немнеге сұрап отырсың ғой Назарбаев туралы? Мен танығым келіп тұр. Сен Талғат кімсің? Сен не айтқың келіп тұр халыққа? Мен Назарбаев жақсы адам ба жаман адам ба? Ол және мен саған ертеңгі сұраса, Ержан қандай адам десе, мен не айтамын?
Талғат, мен Ержан қарапайым адаммын. Мен жерді басқарып жатқан жоқ. Мен облысты басқарып отырдым. Ана жерді басқарып 30 жыл, я, халықтың қанын ішіп болды ғой. Я, мен сол сені түсінгіп тұр. Сен адасы сүгін адамсың ба? Әде сен оның бір сарбазысың ба? Сол ғой, сұраққа жауап берсеңші, әке. Жоқ, мен саған айтамын. Ереке деп айтайын. Да-да. Я, мен 1-2 жас болсын үлкен шығарсың да. Мен Назарбаевтың да, Тоқаевтың да, Бауыржан Байбектің де жа хардым бар, иш кайсынын кол чок бар эмесмин. Осын жаксап угуп ал. Мен басына сөзүн басына айтканмын. Жаңы олардын кандай баш чекенине мен жооп берет эмес. Кудайдын алдында ар ким өз жооп берет. Жаксы болса, жаксылыгын көрөт, жаман болса, жамандыгын көрөт. Мен үчүн мен иш кандай адамды жаксы менен жаманга бөлүп, мынау осындай жаман адам, мынау жаксы адам дейтинде эмес. Билүүчү бир Алла. Міне, Талғат, қарашы, бауыр, міне, мен 66 жыл боламын, екі кішкентай кіші боласың. Неге сен мана алдында айтып тұрсың? Мен шығып мынау халыққа айтам, сендер, иә, мынау неге шықпаңдар ертең митингке? Шықсаңдар аяқтарыңды жағында сындырамын деп нетіп тұрсыңдар. Баға беріп тұрсың, сендер мақұлықсыңдар, ананы тыңдаңдар, мынаны тыңдаңдар, баға беріп тұрсың. А мына азаматқа келгенде айтасың, мен баға бермейді. Алла береді дейсің. Ол неге олай сен? Сен мен былай ғой. Таке, мен бір ай мен айтайын. Я, сен жаңа Алланы алдың. Я, мен Аллаһтың жолында жүрген адамдар сыйлаймын. Себебі оларда жүрек бар. Олар айтады. Алладан басқа ешкімнен қорықпаймын дейді. Солай ғой әңгіме. Сен Назарбаевтан қорқасың ба? Қорықпайсың ба? Енді білмеймін. Бірақ жауапқа жауап берсеңші, мұсылман сияқты. Мен қорықпаймын. Енді баға айтсаңшы, Назарбаев жақсы, не жексұрын, бірақ ауыз сөз, оның немесін оны? Былай нететіндей. Ота, сен қара. Мен сенің сен бір организацияны басқарған басшысың. Дұрыс па? Сенің қасында біз, мен сенің қол астында жұмыс істеп жатырмын. Саған талаптарын қой, осындағы тәуелсіздік күні қоямын деп сөйтіп шықса саған. Мен айтамын, жігіттер қойыңдар деймін. Ержанның басқа кабинетіне барды, жеке барды айт деймін. Е, ана малдың кабинетіне кіре алмайсың ғой. Талғат, сен не бір ойнап тұрған сияқтысың. Кіре алмасаң, тоқта, енді тыңдасаңшы. Кіре алмасаң, онда Алла Тағала маңдайыңа соны тағдыр деген бар. Соны жазған екен. Саған құрылғыды нәсіп етпеген екен. Дұға қыласың жүктесің. Қатырдың әйтті. Е, анау мал Назарбаев, иә, әскерді қойып, билікті тартып алып, полицияны қойып, маған жоламандар дейді, сен айтасың, бұл Алланың бұйрығы. Солай деп тұрғың келіп тұр ма сен? Иә. Шүкір деп жүрмін. Сен осыған сөйлеп отырған бас халқың қандай болса сондай қылып басқарыласыңдар дейді да жанда. Енді біз осыған ешнәрсе шақпырау деген әңгіме жоқ. Біз кезінде коммунистік жүйеге, атеистік жүйеге қарсы шықтық. Ендігі мына мемлекетте, өзі мұсылман болып отырған мемлекетте мен қарсы шығуға қақым жоқ, түсінесің ба? Және мен жақсы жаман деп баға бермеймін басшыға. Тем более басшылардың, ғалымдардың еттері улы дейді. Және ол тұрмақ, сенің де етің, егер мен сенің артынан ғайбат Ержан деген кончин тұр, анау мынау десем ғайбат тұрған боламын. Ал жалпылама халыққа келгенде әрқайсымен жеке сөйлеспей, оларды мал мақұлық деп отырған жоқ. Мақұлық дейсің, мен де мақұлықпын, сен де мақұлықсың. Мен айттым, мақұлықтар, мақұлық деген жаратылған нәрсе. Сен де мен де бәріміз мақұлықпыз. Назарбаев та мақұлық, бәріміз де мақұлықпыз. Егер жаратылғандар неғыла түсінетін болсаң. Сондықтан олардың әрқайсымен жеке сөйлеспей, ол егер сөйлессе, егер оның сен сияқты жаңа сөйлесің ғой астрономың деп деймін, мен атеистсің десе, оны малсың деймін. Малдан да төмен шығарсың деймін. Ал егер жоқ, мен құдайды танимын, пайғамбарды мойындаймын деп, бірақ намаз оқымай жүрсе, онда бауырым деймін. Және оны мал демеймін, мен мақұлықтың нашар екенсің, жақсы екенсің деп сөйлескеннен кейін. Ал мен Назарбаевпен сөйлесіп, бүйтіп көрген жоқпын, алдында болған жоқпын. Сен Назарбаевтың күшіктерімен... Таке, енді... Мен басшы болған, сен жақсы түсініп ал. Басшы болды, қолдадым. Келесі басшы Тоқаев болды, қолдаймын. Келесі басшы, жаңағын айттым, сен сайлаумен келесің ба, басшы болсың ба, қолдаймын. Кім басшы болса да, өзім мұсылман деп санайын ба, қолдаймын. Ал өзің атеист десе, қолдамаған күннің өзінде қарсы шықпаймын, атеист болса да. Түсінікті. Енді мен олай айтайын, мынау халықтың көзінде сен қазір мына жүйенің Назарбаевтың қол шоқпар болып көрініп тұрсың. Иә, анық. Өзің ғана емес, мынау неде маусым айында, мамыр айында митингтер болды. Анау Малыбаев деген бір мал бар, ДВД-ның замы неде Астанада. Соның қасында таза енді мен көріп тұрмын, енді діннің адамдары шығар, сақалдары бар. Иә, кәдімгі дене қорғаушы болып қызмет жасап жатыр. Енді
халыкка каршы. Бул халык энди жайдан чыгып аткан жок кой мына митингке, Талгат. Жайдан чыгып аткан жок. Ол сен ойлама, Аблязов айтты деп, Аблязовка не, Аблязов айтып атканы 20 жыл айтып атыр. Халык кадр кыйналып жатыр. Өте кыйналып жатыр. Я, мисалы кадр биле чыгарсын. 2 миллион бала жанагы жетим болупты. Соларга жанагы әлеуметтік көмек үкіметке жаңағы талап қойды. Мынау көтерілді қашан қатты әңгіме болды. Мынау 5-ші ақпан күні 5 бала жан кетті ғой Астанада. Мен Астанада тұрдым я. Осы ондай тұрмыстарда қорада бір не 100 мың, 150 мың адам тұр. Мынау Астананың қасында. Қостанай болсын, Алматы болсын, Уральск, бүкіл жерде мынау біздің қазақ қарагөз я бауырларымыз осылай жүр. Үнін шығармайды. Момбыз. Момын. Енді мен сені көріп тұрмын, я, мінезім бар жігітсің. Я, мен негізінде өзімде мінезім бар. Мен мінезі бар адамдарды сыйлаймын. Я. Бірақ енді жаңа атадың сен жаңағы, мынау Ермахан Ибраимов дедің, Қанат Ислам, басқалар. Мен ол мынау не ғой, түсінбеймін. Батыр болса, адам күш болса, мен түсінуімше. Ол халықты. Халықты. Тыңдашы, Талғат, Талғат. Халықты қорғау керек. Назарбаев сенсізді қорғана алады. Сан Назарбаевта жетеді әскерлері. Сенсізді. Е, ал мына далада өскен, мысалы сен қиындықта өстің деп тұрсың. Амдай азаматтар халықты қолдау керек. Халықты. Тоқта осы жерден. Ал. Сен былай айтқанда бар ғой. Екеуміз бір трамвайда кетіп бара жатқан жоқпыз. Сен анау параллельный немен кетіп бара жатсың. Назарбаевты мен қорғап жатқан жоқпын. Сен неужели түсінбейсің, сен жоғарғы оқу оқыған екенсің, сен ондағы журналистсің. Мен басында айттым ғой, мен Назарбаев қолдап жатқан жоқпын. Кімді қолдамасың онда? Мына халық Назарбаевқа қарсы шығып жатыр ғой. Мына именно мына шығысымен мен тыныштықты қолдап жатырмын. Түсінесің ба? Тыныштықты. Ал Назарбаев Тоқаев деп, сен немене екеуін айналдырып әкеліп мына курка сала бересің? Оларға қарсы шықпаймын. Мен саған жаңадан айттым. Басшы кім болса да мен бағынамын, өзім мұсылманмын деп санаса болды. Түсінесің ба? Ал енді оған қарсы шыққандарды айтып жатқан жоқпын. Мен тәуелсіздікке, тыныштыққа қарсымын. Соларға айтып жатырмын. Тыныштық бұл Аллаһтың берген нығметі. Бір күн патшасы өмір сүргенше 60 жыл зұлым патшаның ұйқасында өмір сүр деген. Егер сен осыны түсінесің, сен өлтіретін, тірілтетінді, аш қылатын, тоқ қылатын Аллах тағала. Жаңағы сен 5 баланы айтып жатсың. 5 баланың жанып кеткенін айтып жатсың. Оған сен қазір не қылсаң, ертең халықты сен қарсы қоямын дейтін болатын болсаң, әр халық атаңдардың несін өздерін кінәлап жатыр дейді. Егер де мен өзім де осы жерде тақсабат етіп, қазір екі ортада жүріп, және осы қаланың ішінде маршрут автобус қойып сөйтіп, тірнектеп ақша жинап мысалған. Сондықтан ол жерде әркімнің қазір қол қимылдаса ауыз қимылдайтын жағдайда. Ал енді олардың қайғысы өртеніп кеткен бұл жазым, жазмыштан озмыш жоқ деген қазақпыз. Сондықтан осындай болды. Және оларды барынша қолда қорғап өкімет арда қалған жоқ. Сондай жағдайға неге жеткізді, үйтіп жеткізді, бұлай болды, анау болды, байлық кетіп жатыр деп үйтіп-үйтіп айтатын болсаң, сен депутаттыққа түс, партияңды құр, сөйтті жаңағы мәжіліске бар, сол кезде өзіңнің қалап ойда ішінен сыртынан жүріп өзгерте алмайсың, ішінен келді өзгер. Енді Талғат, мындай әңгіме сөйлеп тұрғанда мен түсініп тұрмын, сенің саяси сауатың кішкене не сәйкес емес. Анау елде партияны ашып депутатқа кіру мүмкін емес. Иә, бәрі Назарбаев сондай заң жасаған, жаңағы өзіне билікті тартып алған, ешқандай мүмкіншілік жоқ. Мен бұл жерде сен ренжіме енді, саяси сауатсыздық білдіртіп жатсың. Егер сен былай сен тұрсаң, кел. Иван, сен осы неге мен дұрыс па? Мен де әр балаға соның ішінде мен бастаған. Тыңдап отырмын. Мынау интернет не бір көрініп, не көрінбей жатыр жаңағы. Интернет нашар болса, Назарбаев бұғаттады дейсің, Италияда кім бұғаттап жатыр?
Жарайт, интернет қой. Міне, таке, мен былай түсініп тұрмын. Сен, Талғат, бір. Медальді алмай, сол медаль, мен айтқан медаль, Бауыржан Бай. Алмай, мен сол кезде, мен бес талап қойдым. Миллион гектар Қытайға берілмесін дедім. Бірінші, қысыптан бастап, тілі оқытылмасын дедім. Үшінші талап, намазханалардың бәрін жауып жатыр ғой, анау сауда орталықтарында сондай жерлерде. Солардың бәрі ашылсын дедім. 90 берілсін дедім. Және жаңа өзендегі кінәлілер табылсын дедім. Және ол жазалансын дедім. Бос, мен тапты қойдым. Талғат, мен толық қосылам. Толық қосылам бұған. Мен сенің айттым ғой, сен өзіңе керек қана нәрсені сұрап алғың келеді да, сөйтіп медальдан бас тартып кеттім. Менен кейін Құдай шүкір Абдуллаев бас тартты. Ерлан Елбаев бас тартты. Бірақ кейін жылдан кейін жылдан бәрі алды, сендер мына миллион гектар берілмейді деді, берілмеді ғой, талаптарың орындалды. Енді мына жаңа жөндегілер сотталды, неғылымдар жауапқа тартылды, тартылғандар деді. Содан кейін жаңа ақылдасты да аламыз, алсақ аласақ, елдің бәрі алып жүре, ал қай разница, тұр мына үйде. Медальдың саған тарихын айтып бер. Мынау не кешегі сөзіңіз шығып болсын. Жаңа ана жұпарымды Ермахан Ибрайым танимын дегенге Ванды немен айтып отырсың? Сенің сұрағыңа бола жауап бердім. Екболат Тілеухан мен Мұхаммеджан Тұрсынбек танисың ба дедің. Мен айттым, мысалы қанат исламды Мұхтар Шахановты танимын ғой, сол сияқты оларды танимын. Олар намазда қайсысы бар, қайсысы жоқ, одан менің ешқандай шатағым жоқ. Көрген жерде ассалаумағалейкумыз бар, бірақ олар менің артымда тұрған жоқ ешқайсысы деп. Сол айту мақсатында мен саған мысал келтіріп тұрып айттым. Оларды қалай танысам, солай танимын. Сен келесің де ананы мына. Мен оны сұрап тұрғаным, мен көріп тұрмын, олар саясатқа кіріп кетті. Қатты, иә, зиян көріп тұрмын, сосын сұрағаным. Мен Тазабек, жаңағы Мұхаммеджан Тазабек күпет фамилиясы, анау кім, Бекулаттың күйеу баласы. Сауаты бар болғанда саяси жасқайсы. Бірақ қандай саясатқа кіріп жүр, оның айтқан тек қана не дейді? Ата-анаңыз сыйла деді, көршіңе жақсы қара деді, көршіңе жақсылық тіле, дұға қыл, ол саған байып кетсе ертеңгі күні, ол саған бермесе де сенен бір нәрсе сұрамайды деді. Былай жатқанда өтірік өсек айтпа деді, қулық сұмдыққа барма деді, басқа не айтты Мұхаммеджан Тазабек? Ол оның сыртында, бұған келісе ме жаңағы сөздерге, оның сыртында ол сен айтып тұрған сөздер айтып тұр. Билікке қарсы шықпаңдар, Назарбаев патша дейді, өзіңде сондай ұстанымда тұрсың ғой, мен түсінгенім, Назарбаев патша, дұрыс па? Құдайдың берген, солай ғой, сондай ұстанымда тұрсың ғой өзің. Басы, сен енді патша деген сөздің арасынан бір нәрсе іздейін деп отырсың ба? Жоқ, жаңағы Мұхаммеджан Тазабековті мен естідім ғой өз құлағымен. Сен патша, егер сен былай келісіп ал, президент, басшы, патша, секретар, бірінші секретар, осының бәрін біз не басшы дейік, не патша дейік. Түсінікті, түсіндім. Енді міне, таке, кеше сен айтып жатқан, мен түсінгенім мынау, өзінің діни ұстанымдарымен сөйлеп тұрсың, ішінен, жүрегінен шығып жатқан сөздерің ғой, дұрыс қой, иә, мұсылман болып сөйлеп жатсың. Кеше. Әрине, мен саған басында айттым. Кеше де қазір де. Иә, қағидаларым бар өзінің, сен қағидаларым бар, дұрыс қой, соны ұстанымдан сөйлеп жатсың. Ал мен қағидам емес. Менің қағидам емес, Аллах тағала жазып, инструкция деген Құран, оның практика жүзінде іске асырған пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, болды, әңгіме жоқ. Мен енді айта алмаймын мына. Халадиннен алып кетсін. Дұрыс. Талғат, мен айта алмаймын мынау діни жаңағы заңдарды бәрін жақсы білемін деп, бірақ мен түсінігім бар, ол жерде өзінің иерархиясы бар, өзі сөйлейтін адамдар бар. Неге Серікбай қажы өзі сөйлемес? Не, неге ол сөйлемес? Сен неге сөйлейсің? Мен айттым ғой, сен кімсің деп, мындай өзіне не алып, иә, праваны алып, құқық алып сөйлеп, былай айтсыңдар деп, неге Серікбай қажы сөйлемейді олай болса, мысалы? Әмір мағруф, шариғатта әмір мағруф деген бар. Жақсылықты жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару дейді. Және оны қолмен тоқтат дейді, біріншісі. Екіншісі сөзбен тоқтат дейді. Үшіншісі іште қарсылық білдірді, тып-тыныш отырып дұғада бол дейді. Бірақ ол ең иманы әлсіздерің деген хадис бар да, мен соған амал етіп отырмын. Және кешегі мен басында айтып кеттім, қайраттың көксеп кеткен тәуелсіздік болып тұр ма? Ол жерде иә, әділетсіздіктер сот жүйесінде басқа да болып жатыр ма? Құдай өзінің жазасын береді. Біреу жамандық жасаса жамандығын көреді, жақсылық жасаса жақсылығын көреді. Бұл жерде ешқандай бұл жерден өтіп кетуі мүмкін, ана жақтан өте алмайсың. Сондықтан мен жақсылыққа әрбірден соң фитна дейді, бүлік дейді, адам өлтіргеннен де ауыр күнә дейді.
Мен адам өлтіргеннен сақтандырып отырым керек болатын болса. Адам өлтіргенде күнә алмасын деп отырым бауырларым. Егер де сол халық қазақ, өзің қайыр қазақ, мен жалғыздым дейтін адамдар болатын болса, бірінші сен өзіңе жаның ашуың керек. Құдайдың алдына барған кезде сен қалай жауап берем, не деп жауап берем? Бір сәжде қылған жоқсың. Сені мал қылмай, сені есек қылмай, ат қылмай Ержан қып жаратты, басына мый берді, көзің берді, бала шаға берді, өсіп өнім жасың. Енді бұның да қайтарым бар. Ертең Құдайдың алдына барасың да сен не айтасың? Дұрыс па? Сол кезде сен жауап беруің керек қой. Мен осы нәрсені жетім жарқын болып барсын. Сен әркім өзі біледі деп айтасың жауабын. Иә, өзім жауап беремін деп. Е, жауап берерсің. Ешкім жауап бермейді деген адам жоқ, бүйтіп өтіп кету жоқ, бұяқта ондай жат таңсамыз жоқ. Сондықтан мен Құдайдың алдындағы Құдайдан қорықпаған қорық деген адамдарға жақындауға мен лучше стороны сетем. Ал енді Құдай деп Аллах тағала құлшылық ет, ата анаңды ренжітпе, бауырыңа бауырмашылығыңды көрсет, жоқ жітікке қолыңнан келгенше көмектес. Осы нәрсені қағидан ұстанам. Бүлік шығарса тоқтап деген түсінің ба? Мен осы уақытқа дейін өзімнің қаншалықты жағдайым, өз қолыммен, өз таза еңбегіммен тиін тірнектеп жинаған тиынымнан мен қаншада деген қазаққа қол көмегімді бердім, жәрдемімді бердім. Міне Аллах тағала көріп тұр. Егер осыны эфирға салсаң, соның астына егер олар көріп жататынбыз, әрқайсы айтады, солардың тиындарын айтатын болса, мысалы деймін да, менің осы жиған мүлкімнің үштен бірі шығар деп ойлаймын. Сондықтан мен халық, ол халық, менің де халқым, мен де халықпын, егер біле білсең. Сондықтан ол халықтың атынан сөйлеу деді. Мен ол басында айттым, сен оны екі үш рет оралып келдің. Міне мен түсіндім ойынды. Сен айтып жатырсың, мен халықты тоқтатпасам, халықты қазір оқ жабады, өлтіреді деп тұрсың. Солай ма? Сен араша түсінгің келеді ғой, иә? Бірінші мен тыныштықты көксеймін, түсінесің ба? Тыныштық. Қазіргі уақытта. Ал мында былай қояйық сұрақты. Бізді құл. Не жабасы тоқта, құл. Мен ешкім құл болып жатқан жоқ, мойныма шын жыр байлап қойып, тек бір. Сөзіңді жалғастыр, бітір, сосын мен қояйын сұрағымды. Не неғыл дейсің? Сөзімді айтып болдың ба? Жоқ, сен елді құл қылып жатыр дейсің. Мен айтам, құл ешкім болып жатқан, ешкіммен мен өзімді құл деп санамаймын. Мен сол көп халықтың бірім, бір бөлшегімін. Сондықтан мен елде мен тағы да айтам, тәуелсіз тыныштық болсын деймін. Тыныштық. Ал өздерінің талаптарын қоятын болса, хат жазсын, тағы да бір нәрсе қылсын, мыңдаған подпис жинасын. Берсің. Жоқ, мен саясаттан қашыппын ғой, сен өзің немене күлесің? Мен сені мазақтап отырған жоқпын ғой, дұрыс. Хат жаз дейсің, ей. Хат жазатын анау Дед Мороз емес қой, анау албасты Назарбаев. Хат жазатын оған. А, Дед Морозға хат, онда Дед Морозға хат жаз, соны орнатып бер, жақсы. Айтып тұрмын ғой, иә. Міне, тәке, енді жарайды, күлкі бұл жерде жараспайды, әңгіме мынау не ғой, маңызды. Мынау Қытайдың не мәселесі бойынша көзқарасын білейін деп едім. Міне, елде осындай үлкен ұстаным бар, қазір сынық Қытайлар экспансия жасап жатыр, кіріп жатыр. Жаңағы 55 миллиард долларға 55 завод кіргізіп жатыр, өздері кіріп жатыр, иә. Бұған өзінің көзқарасын қандай? Сынып кетпейді ма қазақтар? Мынау сен патшаңа жаңағы жасатып, мен мынау сен білмеймін дейсің мені, иә. Мен былтырдан бастап, иә, бірнеше мың жаңағы бейне қойғанмын Назарбаевқа қарсы. Елімізді сатып жатыр, жерімізді сатып жатыр. Қазақтың халықтың мүддесін сатып жатыр деп, иә, солай. Тоқта, енді сұрағың сен өзің сұрақ қоясың да өзің жауап береді екенсің. Сен бүйтсеш, сен Италияда тұрсың, тем более сен немене қорқасың? Несіне қорқып отырсың? Просто иә жоқ деп айтасыңшы. Несінен қорқып, Қытай басып алады деп сен қай разница, сен Италияда тұрып жатсың, сен Италияны басып алып жатқан жоқ па? Дұрыс па? Екіншіден мен бұл жерде тұрып, мен Қытай мені басып алады деп қорықпаймын. Қытай мен қызымды халықты қылып, ұлымды ұятты қылып тәрбиелеуден, Қытайға менің қызым не астына барып жатады ғой дейсің ба? Астағфирулла, ол сіңіп кету үшін қазақтың қызы оған барып тию керек, дұрыс па? Ал қазақтың қызын қырық үйден тию деген, сен қызыңды қырық үйден тисаң несіне қорқасың? Қалай ол сіңіп кетеді саған? Қалай сен Қытайдың қызын алмайтының анық, қызыңды Қытайға бермейтінің анық, намысың бар ма? Сен бересің ба, бермейсің ба Қытайға қызыңды? Бермейсің ғой. Мен саған не сұрақ қойдым, саған жауап берсейші. Маған Қытайға қызыңды бересің ба, бермейсің ба? Жоқ, әрине. Сен мен түсінген Қытайдан қауіп көріп тұрған жоқсың, көріп тұрған жоқсың, дұрыс па? Мен әр адам мен сияқты болса,
сен сияқты болса, қандай қауіп бар? Сынып кетеді дейтіндей. Мен есігімді ашсам, сен есігіңді ашсаң, келеді жұмысын істейді, жабын салады, жаңағы қандырып өткен соң кетпей ма? Талғат, мынау Қытай қазір Қазақстанды қарызға батырды. Оны білесің ба? Кезінде Ресей, сен Ресейге қарсық болып тұрсың. Да. Ержан, сен мынаған жауап берші, Субхан Аллах, сен қай жаққа кетіп бара жатырсың? Айтып отырмын, сынып кетеді деген нәрсеге мен өзіңнен де сұрап отырмын. Сынып кете ме екен, сынып кетеді. Әрине сынып кетеді, әрине қазір тәуелді болып тұр Қытайға, қазірдің өзінде тәуелді болып тұр. Ей, тоқта, сынып кету үшін ол біздің қызымызды алу керек емес пе? Бір-біріне үйленіп, голубой болып, сөйтіп ұрпақтар атама алады. Ей, сен көзіңді ашсайшы, ана Қытайда Синьцзянда болып тұр ғой, еркектерін түрмеге тығып жатыр, сұрамай, сенен, анау Назарбаевтан сұрамай, мындап тығып жатыр түрмелеріне, сосын жана қыздарын зорлап әкетіп жатыр қазақтарын, араластырып Қытай қылып жатыр, оны көрмейсің ба сен әлде, не, мен уақыт болмай ма мечеттен барғанда? Кішкене былай кругозор, көзқарасы кеңірек болу керек қой, сен мына алаңға шықтың деген сөз, иә, сен саясат алаңына шығып тұрсың, мен саған міне не жай еріккеннен звондап тұрған жоқпын, Талғат, мына жақтан, сен қоғамның алдында сөйлегеннен кейін сен саясатқа кіріп тұрсың, саясатта. Ал саясат бұл шыққаннан кейін адам сауатты болу керек, түсіну керек бәрін. Көрінген шығып бір қояншық сияқты, былай-былай дегенге болмайды. Сосын ғой мен сені шақырып, сен кімсің, Талғат? Не? Не айтқың келді деп соны сұрап атқанмын. Не ойым бар, не ұстанымым бар, қандай қағидам бар? Сені не итеріп жатыр? Сенің артында адам қандай бар? Осы ғой сұрақ, мен ерігіп сұрап тұрған жоқпын сені, Талғат. Сен тағы да айтамын, қысқартып тұрды. Біріншіден, артында ешкім тұрған жоқ, тағы да айтамын. Екіншіден, ешкім заказын орындап жатқан жоқ. Үшіншіден, мен жаңағыдай қылып шығатын болсам, мен саясатқа араласып жатқан жоқпын. Мен тыныштық деген нәрсені ұғасың ба? Тыныштық. Сен араласып жатсың ғой, сен кіріп кеттің саясатқа. Енді менің араласуым солай болды. Енді менің ділім солай жүретін. Жақсылық өзіне тілегенді өзге бауырына тілемей, иман кәміл емес дейді. Мен оларға тыныштық қалаймын, ол да берекет. Талғат, дұрыс. Қасым Жомарт Тоқаев президент болды. Қанша халық қазір көпбалалы аналарға беріліп жатыр, жәрдемақылы көбейтіліп жатыр, бәрі де қазір құдайға шүкір жақсы болып жатыр. Арға бұдан да жақсы болады деп үміттенемін. Өйткені шүкір етсеңдер арттырам, қарсы келсеңдер азабын тыңдатты дейді. Ал енді Қытайдың мәселесіне келетін болсам, мен Қытайдың завод салғанына мен қолдап отқан деген сөз емес. Мен оған, менің ойымша, менің пікірімше, Қазақстанда байыған қанша адам бар, 25 завод дедің ба? Мен оның көзім жетпей білмеймін, айта алмаймын, кіргізіп жатыр, шығарып жатыр. 25 миллиардты, мен президент болсам мысалы, 25 миллиардерді, жаңағы заводтар қанша тұрады, миллионерлер бар ғой қазақта, 25-ін шақырып алатын деп 25-ін айтатын едім. Мынандай завод сен сал, мынаны сен сал дейтін едім. Ал өкінішке орай ол болмады ма? Менің өзім, егер мнением сол туралы бүгін десе сол. Ал енді олар кіріп алып, біздің Қытайдың жиендеріміз болады деп кейбіреу айтып жүргендер, олар өздерінің қыздарын беруге дайын тұрғандар. Жоқ, мәселе қыз алысқанда емес, Талғат. Мен мынау, міне алдында мынау бағдарлама, бюджет, мен қағазды танимын, мына экономиканы, қанша қарыз алды, қанша біз берешекпіз, иә, өндірістер қалай болып жатыр, бюджетте қаражатта ақша жетпей жатқан, мен танып тұрғаннан кейін сосын мен осындай өзіме сеніп айтып тұрған, иә, сенім, мен түсінгенім тек мынау діни ұстанымда тұрсын, мінекей аллаға сенеміз. Тоқта, мен діни ұстаным ғана емес, мен сенің өзімнің қазақилығымды, кешегі өтіп кеткен қайраттардың армандарын, осы тәуелсіздікке жеткен ана ар жағына қойып қойған ана аластықтардың бәрінің арқанын, осыны шайқалтпаңдар деп отырмын. Аштан өліп көштен қалып жатқан ешқайсымыз жоқ. Алла тағала нәсіп етсе, өз қимылдаған ауызға өз нәпақасын береді деп ата бабам айтып кеткен нәрсе, мен құр шариғатпен ғана айтқан жоқпын. Аллахтың алдында мен өзім құраныма намазымды оқып жатырмын, және де мен ешқандай изім мизімде емеспін, және де ол қазақтың сөзіне сүйеніп отырмын. Өйткені айтады, қанағат қарын тойғызады, қанағат жағызатын сойғызады дейді. Бір қозы туса, бір жусан басы айыр шығады деді. Мен осыған үміттеніп отырмын. Сондықтан тыныштық болса, берекет болса, иншаллах бәрі болады деп отырмын. Сондықтан әрқайсысын еңбектенейік, жұмыс жасайық. Ал жаңағы резервті, мезервті деген ол нәрседе мен көріп, ешқайсына көзім жеткізіп жатқан, алып жатса, тартып жатса, Аллаға шүкір, мен бұдан да жаман күнімде тойға барған деген адаммын. Дұрыс.
Мінекі, сүндім, таке, өзің жаңаға Сауд Арабияда, не болмаса, Дубайда болдың ба, бұлай? Қажылықта болдым. Қажылықта, анау, не де, Абиген Арабский Эмиратта болдың ба, Дубайда? Дубайда болдым. Енді көрген шығарсын, е, олар да көшпенді өзіміз сияқты. Олар да көшпенді. Е, мысалы, мен де бұне Сауд Арабияда болған жоқ, Дубайда болғам, е. Бәрі ақ киімде жүреді, жаңағы машиналары біз деген телевизорден көрмеймін мен. Феррари, Бугатти, Мугатти, арабтар. Ненің арқасында? Мұнайдың арқасында. Біздің халық көріп тұрсың ғой, мен білмеймін, сен танымай тұрсың ба? Ана жақта сен бір кедейді көрдің ба арабтардың? Арабтардың бір кедейін көрдің ба? Иә. Иә, мен тоқта. Жоқ, айтшы, ол бір сұрақ тұр. Мұлай, біздің сәк, мысалы, біздің мешіттердің қасында талай бар жүрсің ғой, мешіттерді көресің ғой. Садақа сұрап жүреді, қолын жайып, иә. Қазақтың жаңағы келіншектері. Дубайда көрдім мен ондай Саудовский Арабияда. Арабтар қолын жайып жүрген, көмек сұрап жүрген. Осыған жауап бер. Тоқта, тоқта. Неде мен Грузияда болдым, Арменияда болдым. Жоқ, қайтесің Грузияда, Арменияда. Оларда бір шелек мұнай өндірмейді, бір шелек шықпайды, бір шелек. Тоқта, ойыңды көрдім. Сен неге сен халықтың жағдайын ойлайтынбыздың ана бай мемлекеттерін несімен салыстырасың да? Ал енді былай келген кезде анау шүкіршілік етуге кезде ана кедей мемлекеттердің Армения кеше Есенгіда шыққан Қырғызстан Грузия солардың талай жерісіне кірген келмейді. Айтайын ба неге? Айтайын ба неге? Айтайын ба? Оларға қарағанда біздің жағдайымыз жақсы ма жаным ба? Айтайын ба? Бізде Қазақстанда 100 жылдың сыртында мұнай өндіріп жатырмыз. Ал арабтар 1960 жылғана пайда болды. Иә, олар біз 1960 жылы біз Қазақстан оларға қарағанда мүлде дамыған ел болды. Машинелер, мына көп пәтерлі үйлер болды. Не болды? Халық бай болды. Ал арабтар бүйірбіреудің жаңағы түйенің үстінде жүрген сол уақытта. Қазір енді салыстырып көр, сен жарай қарапайым халық, иә, сен мен сұрап тұрғаным сол ғой, сен көрдің, қарапайым халық білмейді оны. Олар барса жылайды, мен бір рет оқығаным бар, Жаңаөзеннің бір келіншегі барған Дубайға. Жыладым дейді, неге дейді, менің әкем инвалид дейді, менің күйеуім инвалид дейді, иә, біз 100 жыл мұнай өндіріп жатырмыз да, ал біз қайыршымыз, қарыздан басқа ештеңе жоқ дейді. Ал арабтар жүр дейді бәрі де, ақ киімде, иә, Аллаға шүкір, патшаға рахмет деп. Мынау сені Назарбаев патша болса сол сияқты. Иә, мен де айтар едім, рахмет саған, Нұрсұлтан. Ал мен қазір айтып жатырмын, Нұрсұлтан сен